Жоғастырамыз. Түмен қазақтары ұлттық аспап мектебін ашты. Қазір шағын білім орнында 10 шақты оқушы домбыра тартуға үйреніп жүр. Сабақ тегін. Жеткіншектер келешекте ұлттық ансамбль құруға ниетті. Бастама Түмен облысы қазақтарының ұлттық мәдени автономиясының ұйымдастыруымен қолға алынған. Ұйым осы өңірді мекендейтін қандастарымызға қазақ тілін үйретіп, салт-дәстүрімізді дәріптеумен айналысады. Ресми деректер бойынша қазір Ресейдің Ханты-Манси және Ямал-Ненец автономиялық округтерімен бірге Түмен облысында 40 мыңға жуық қазақ тұрады. Соңғы 10 жылда мұндағы қандастарымыздың саны 20 мыңға көбейген. Біздің ойымыздағы қазіргі мақсат автономия, қазақтың автономиясы бар, сол автономияның мақсаты қазақтың дәстүрін, салтын сақтап қалу, тілін сақтап қалу. Сондықтан соған ат салысып қазір бәрі. Бүгінгі күні Аллаға шүкір қазақ балаларымыз келіп домбыраға үйреніп, қазіргі уақытта мен 10 шақты бала келіп жатыр Аллаға шүкір бастауына. Қолымыздан келген жақсылықты істесек, осы балаларымыз одан ары қарай тілімізді, ұлтымызды жерге қаратпайды ғой деп ойлаймын.